Ассаламу алейкум баршаға, Олжас Оқас арнасына қош келдіңіздер. Сходу тіркелеміз, лайк басамыз, пікір жазамыз. Дәл қазір біз Алматының орталық стадиондамыз. Мына жерде бір сағаттан кейін кереметтей матч өтеді. Картоп футбол клубы Алатау командасына қарсы. Эстрада жұлдыздары блогерлермен бәсекелеседі. Бірақ алдымен ойын басталмай жатып, қазақ еліне жаңа модель таныстырылып жатыр. Бұл Hyundai Bayon. Қандай машина? Жүріңдер көрейік. Қазақ еліне плюс бір модель. Мына машинаның беташары өткел жатыр, тамада дайындалуда. Hyundai Bayon біздің нарықта акцент пен кретан алмастыратын жаңа компакт кроссовер. Бағасы туралы естіп алдым. Төменгі стайл комплектациясы 11 миллион. Prime деп аталатын ортаңғысы 11,5. Ал максималка хай-тек 12,7 тұрады. Hyundai мен FIFA-ның серіктестігі сонау 1999 жылы басталған. Қарап тұрсаң, 23 жыл өтіп кетіпті. Меморандум аясында кореялық компания 13 турнирге қолдау көрсетіп, 2002 жылы өткен әлем чемпионатында атсалысуға келісім берді. Достық әлі жалғасып жатыр. Катарда футболдан өтетін әлем чемпионатында Hyundai бас серіктес. Bayon Hyundai-дің модельдік линейкасындағы ең шағын кроссовер. i20 платформасында құрастырылса да, өзінің қайталанбас дизайны, силуэті бар кросс-хэтч. Мұнда турбо қозғалтқышпен вариатор жоқ, кәдімгі атмосфералы мотор және классикалық автомат. Автомобильдің ұзындығы 4 метр шамасында, максималкада 17 дюймдік дисклер, толықтай жарық диодты оптика. Салонның архитектурасы Hyundai-дің Sportage Essentials стилистикасына сәйкес келеді. Мінекей, тізгіні тура санатан сияқты. Орталық консоль мен автомат селекторы Elantra-ны еске түсіреді. Саймандар панель мен мультимедиа экраны толықтай электронды 12,3 дюймдік. Өкінішке қарай панорама жоқ, бірақ қарап тұрсам, салонның материалдары өте сапалы. Бұйырса, ертең машинаны тест-драйвқа аламда бәрін тәптіштеп айтып тастаймын. Екі команда ойынға тас түйін дайын, орталық стадион лық толмаса да біраз адам жиналды. Газон ылғалдандырылған, тамаша. Жігіттер денені қыздырып алды, санаулы минуттан кейін қазір осы жерге шығады. Кеттік тамашалайық. Командалар алаңға шығып, матч басталды. Ал мен футбол жанкерлері үшін жақсы жаңалық айтам. Hyundai Bayon-ның тест-драйвына жазылып өткен кісілер арасында әлем чемпионатына жолдама ойнатылады. Катарға барып келу және FIFA матчын тамашалау тегін, оны спонсор ұйымдастырады. Аталмыш науқан 42-тің 30-на дейін жалғасын табады екен. Матч қарқынды басталды. Алатау ойыншылары тактикалық жоспарын іске асырып, есепті ашты. 4-ші минутта Қуаныш Керімқұлов әріптесінен алған допты өңдеп алып, қақпаның бос бұрышына дәл бағыттады. Гол 1-0. Бұған жауап бермекші болған картоп командасы неше рет шабуылдаса да қақпадан саңылау таппады. 29-ші минутта Тәуекел Мүсілімнің есепті арттыруға керемет мүмкіндігі болған. 31-ші минутта қара кигендердің 95-ші нөмірі таразы басын теңестіре жаздады. 5 минуттан кейін Сека Вайн бірнеше ойыншыны алдап, өз атына гол жазайын деген мүлт кетті. Ойыншылардың жас мөлшеріне қарасақ, Алатау клубында әлде қайда егде футболшылар. Картоптың албырт ойыншылары аласұра жүгіріп допты тартып алса да, сауатты шабуыл ұйымдастыруға қабілеті жетін кремет. 65-ші минутта Алатау қақпасы алдында ереже бұзылып, төреші пенальти белгіледі. 11 метрлік стандартты орындауға жақындаған Айжан Байзакованың інісі допты қақпаның бос бұрышына топ еткізді. 1-1. Артынша ойын саябырсып, еш пыстырарлық жарты сағатты тамашаладық. Достар, ойынның негізгі уақыты аяқталды. Бірінші таймда Алатау командасы есепті ашқан, кейін картоп екінші таймда таразы басын теңестірді. Қазір пенальти болады.
Пенальтиде қос команда максималды қате жібермеуге тырысты. Сондықтан серия ұзаққа жалғасқан. Ренза тобының мүшесі Дәулет 7-ші голды соғып, ақырғы нүктені қойды. Дака, жеңіс күтті болсын. Рахмет. Ай, бүгін мына матчтан шашың ағарып кеткен сияқты ғой. Красавчик. Жарайсың. Рахмет. Жеңіс голының авторы болған қалай екен? Өте күшті ма. Басқа қобалжу болды. Бірақ та именно осы момент ответственныйында мен алып шығу керек болды. Алатау навсегда. Молодец. Победа. Бұл. Алланың нұры. Жаңбыр жауы бастады. Бүгінге видео осындай болды. Репортаж насы, лайк басып арнаға жазылып, чаттарда таратыңыздар. Келесі көріскенше аман сау болайық. Спорт және махаббат жасасын.